Алматыға жұмыс сапармен барған премьер-министрдің орынбасары Тамара Дүйсенова Қазақ ұлттық қыздары педагогикалық университетінің қызметімен танысты. Қазір оқу орнында 5 институт, 24 кафедра бар. Онда 9 мыңдай студент білім алады. Биыл мұнда инфрақұрылымды кеңейту мәселесі өзекті болып отыр. Сондықтан 12 мың шаршы метрден асатын жаңа ғимарат ашылмақ. Ол нысанда гуманитарлық және жаратылыстану ғылымдары, физика, математика және цифрлық технологиялар институттары жұмыс істейді. Бүгінгі таңда біз 2003 жылдан бері жылына енді бұл біздің бір ең жақсы көрсеткіштеріміздің бірі шығар 400 мыңнан астам бала дүниеге келді. Жылда бір облыс деп айтуымызға болады, орташа облыс. Қазір 56% біздің еңбек кадрларымызды 56% 1987 жылдан кейінгі туылған балалар.